Sağ olun usta. Size bir görüşürüz. Biz bugün Hacı Sultan Tarih Medeni Müzeyi Koruğu және Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің Тарих факультетінің студенттері арасында өз арамызда осы нумизматикалық материалдар бойынша ғылыми жоба дайындау жұмысын қолға алған болатынбыз. Соның бүгін ғылыми жобаның жоспарын талқылау үшін бүгін бас қосып отырмыз. Бас қосуымыздың алғашқы себебі біздің ғылыми жобамыз, бұл жобаның тақырыбы Әзірет Сұлтан және Отырар музейлерінде сақталған ортағасырлық нумизматикалық материалдарды салыстырмалы түрде зерттеу мәселесі деген тақырыптағы ғылыми жобаға кіріскелі отырмыз. Сол ғылыми жобаға бүгін келіп отырған Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ Түрік Университетінің тарих факультетінің 3-ші курс студенттері жалпы біз Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің тарих кафедрасының студенттері. Менің есімім Аймахан Зарин. Менің есімім Ермек Әлісі. Мен Мирзагелдиева Дариға, мен Қасқырбай Құтбе. Жалпы бұл қыздар біздің негізі Қазақстанның нумизматикасы қазіргі таңда тарих ғылымының ішіндегі зерттелмей кенже қалып отырған тарих ғылымының бір салаларының бірі. Бұл жөнінде алдап тоқталатын боламыз. Жалпы бұл қыздардың, бұл студенттердің осы ғылымға, осы ғылымдарға қарай дамытуға, зерттеуге өздерінің құлшыныстарын білдіруінің өзі бұл біздің тарих ғылымы үшін үлкен, болашағы үшін үлкен бір жетістіктердің бірі деп айтуымызға болады. Өйткені жаңа жоғарыда айтып өткендей Қазақстан нумизматикасы Қазақстанда өте аз зерттеліп өте кенже қалып келе жатқан салалардың бірі. Енді жаңағыдай жоғарыда айтып өткенімдей біздің тақырыбымыз Әзірет Сұлтан және Отырар музейлерінде сақталған ортағасырлық нумизматикалық материалдарды салыстырмалы түрде зерттеу мәселесі деген тақырыпқа қатыстық. Енді бұл тақырыптың студенттерге ең бірінші ғылыми жобаның қалай атқарылатындығын түсіндіріп өтейін. Жалпы ғылыми жобаның научный проект дейді ғой орысшасы. Бұл проект сөзі латынның project, яғни алдына тастау, алдына мақсаттайту, қою деген мағынадағы сөзден шыққан. Project сөзінен шыққан. Ғылыми жобаның өзінің неше түрлі салада қолдануға болады. Мысалға технология саласында ғылыми жобалар бар. Басқа ғылым саласындағы жобалар болады. Одан басқа жаңағы космос саласындағы жобалар бар, басқа жобалар бар деген сияқты. Бірақ ғылыми жобадағы ғылыми бағыттағы жобаның бір ерекшелігі бұл жерде нақты зерттеліп жатырған тақырып бойынша ғылымның сол бөлігі ғана негізгі бөлік болып есептеледі. Яғни соған ғана барлық аударылады да, маңызды сонда аударылады да, қалған мәселелер шетке қалып отыру керек. Яғни біз бір ғана бағытта ғана жұмыс істейміз. Ол нәрсені біз қалай іске асыруымызға болады. Мысалға біз ең бірінші ғылыми жобаға тақырып таңдауымыз керек. Тақырып таңдадық, жаңағыдай біздің бүгінгі тақырыбымыздың аты қандай еді? Әзірет Сұлтан және Отырар музейлерінде сақталған ортағасырлық нумизматикалық материалдарды салыстыра отырып зерттеу мәселесін талқылау. Зерттеу мәселесі, иә? Соны біз бүгін қазір талқылайын деп отырмыз. Сондай тақырып қойдық. Бұл жерде енді бұл тақырып белгілі болды. Тақырыптың ең бірінші кез келген ғылыми жобаның ең басты мақсаты, ең бірінші мақсаты ол тақырып таңдау. Тақырыпты дұрыс таңдау керек. Егер тақырып дұрыс таңдалса, ары қарай жүретін жұмыстың барлығы да сол тақырыптың таңдауына байланысты іске асады. Мысалға мен қазір бір сұрақ қояйын сіздерге. Бұл тақырыптың таңдалуына не себеп болды? Кім себеп болмаса? Есімнен қызып жатыр. Жалпы жергілікті бізге қолжетімді ақпараттарды тым нелер болған соң Түркістан қаласында осы музейге біз толық тосып жатырмыз ба алған соң біз осы тақырыпты зерттеуге
бүтүнчө болдук. Жанан кураторубуздун да өзүндүк нисе болот. Тапшырмас. Дос. Жалпы тагырып сойткан болду. Энди келеси маселе биз тагырыпка кирген кезде оң кырсыпты жазабыз. Кырсыпты деп козголатын нерселер. Мисалга биз жаңа деген мына тагырыбыбыз боюнча нумизматикалык материалдарды таңдадык. Сонун ичинде биз акшанын тарыхын карайбыз. Онун акшанын тарыхын зерттелүү канчалыкты жүрдү. Сосын сол акша айналымынын сол аймакта өмүр сүрүп жаткан адамдардын күндөлүктүү өмүрүндө канчалыктын маңызы болду. Сол сыяктуу маселелерди кыска гана карастырып өтөмүз КСП-де. Одан кийин биринчи КСП жазсам жаксыңбы, или негизги бөлүмдөн жазсам жаксыңбы? Өзү бизде университетте акайда биринчи негизги бөлүмдөн жазсам жаксыз, ошого карай КСП-ни карастырасың деп те, себеби негизги бөлүмдө көп эмнеге пайдаланган элементтер тизиминин неси сылтемеси жазылып кетет да, ошого карай. Жок, мындай болот. Мындай болот. Негизи КСП-де адам бир жоба жасаган кезде, бир ғылыми еңбекте айналысатын кезінде, кез келген еңбекті бастағанда адам жоспар құрады бірінші. Жоспар құрған кезде адам оны өзінің басында пісіріп алады толық. Материалды, толық материалды, не жазамын деген материалды ол толық пісіріп алады басында. Пісіріп алған кезде оның ішінде кіріспені, кіріспе деген өзінің аты айтып тұр. Сен бір жұмысқа кіріскелі отырсың. Сол кіріскелі отырған кезде сенің қандай мәселелер қозғайды ол жерде. Ол ненің ішінде, тақырыптың ішінде қандай мәселелер қозғалады, және бұл тақырыпқа кіріспес бұрын бұл тақырыпты алдында сенен бұны зерттеген адамдар кімдер, одан кейін қозғалып отырған тақырып мысалға нумизматика болса, сол ақшаның тарихы қандай болды, оған дейін мысалға біз қарастырып отырған кезеңге дейінгі ақшаның тарихы қалай өрбіді, одан кейін бұл тарихты осы саланы кім зерттеді, ол қандай жетістіктерге жетті, одан кейін сол жетістіктерін толықтыруға болады ма, болмайды ма, егер болатын болса сол қай тұсынан келуге болады, ол тақырыпқа тың жағына қай жеріне келуге болады деген сияқты, ең алдымен баста пісіріп алады тақырыпты, одан кейін барып жұмысқа кіріседі. Ол кезде кіріспеде барлығы піскен нәрсе ол кіріспеден басталады. Ал жаңағыдай мұғалімдердің айтып отырғаны ол уже толық піспеген материалдар солай неғып кетуі мүмкін. Одан кейін қозғалатын мәселе бұл тақырыптың өзектілігі қозғалады. Бұл тақырып осы дәл осы біз қарастырып отырған тақырып қаншалықты өзекті, зерттелуі қаншалықты қажетті, сол мәселе қозғалады. Тақырып не үшін таңдалды? Мысалға бұған дейін жүргізілген ғылыми зерттеу жұмыстарында осы тақырыпта жүргізілген ғылыми зерттеу жұмыстарының кемшіліктері болды ма? Егер сол кемшіліктері болса, сол кемшіліктерді түзетудің қандай жолдары бар? Біздің осы кіріскелі отырған ғылыми жұмысымыз сол кемшін тұстарды толықтыруға арналған болса, соған біз қай жағынан жақындаймыз мәселеде, тақырыпқа. Сол мәселелер қарастырылып, тақырыптың өзектілігінде. Ол не үшін қажет бұл тақырып зерттеу? Бұның бізге берері қанша? Болашақта тарих ғылымына беретіні қанша? Жалпы қоғамға беретіні қаншалықты? Сол мәселе бойынша қарастырылып, одан кейін бұл мәселе зерттелу деңгейі. Осы тақырыптың зерттелу деңгейі. Бұл қаншалықты зерттелді? Бұған дейін зерттелген бе? Зерттелген болса, қаншалықты деңгейде зерттелді? Одан кейін кімдер зерттеді, қандай ғалымдар зерттеді. Әр ғалымның өзінің зерттеуші ғалымның өзінің жүргізген зерттеуінің методикасы қандай болды. Мына ғалым былай жүргізді методиканы, мына ғалым мына тұсынан келіп жүргізді деген сияқты, сол мәселе қарастырылып зерттелу деңгейінде. Одан кейін осы зерттелу деңгейінде бұның дәл осы зерттеу жұмысының неге атқарылып жатқандығы. Бұл жұмыс атқарылып жатса, демек алдыңғы зерттеу жұмыстарының бір зерттелмеген тұстары бар.
biz sonu ғана, соны ұстанып, соны толтырып отырсамыз деген мәселе қойылды. Зерттеу деңгейінде. Деп зерттеу жұмыстарының мақсаты мен мәні. Бұл жерде дәл сондай не үшін зерттеп жатырмыз тақырыпты. Мысалы, бұл сұрақ ретінде қояйын, өз арамызда әңгіме ретінде. Бұл тақырыптың мақсаты не мысалға? Сендердің өз тараптарыңмен зерттеу жүргізудің мақсаты не? Жалпы зерттеу жүргізудің мақсаты ол қашан да мысалы теңге не мағына білдіреді? Жалпы тарихи, мәдени, мысалы оның қазақ халқының не только қазақ халқының оған дейінгі қазақ жерінде болған мемлекеттердің мәдени деңгейі қандай болды? Бұл деңгей өз кезеңінде әртүрлі дипломатиялық қарым қатынастардың, сауда қарым қатынастарынан тағы басқа көптеген мысалы біреуге сыйлар сияпатын ретінде келген кезеңде сол кезінде мемлекеттің экономикалық тұрғысынан қаншалықты дамыды иә бізге қызық болғаны да сол тап осы монеталық нумизматикалық мәдениеттерді зерделей отырып біз сол тарихқа көз жүгірте аламыз деген мақсатта бастаған боламыз. Жақсы деп дұрыс. Негізі нумизматика дегеніміз бір қарағанда адамдарға бір шеңбер металл ретінде металл пластина ретінде ғана қабылдауы мүмкін көп адам. Бетінде бір бедерлері бар, бір сөйлеттері бар, әдемі бір зат ретінде ғана қабылдауы мүмкін. Бірақ материал, нумизматикалық материалдар бұған дейін тарихтың ешбір жазбай ескерткіштерде де тарихтың басқа салаларында да ешқайсысында кездеспеген тың жаңалықтар тарихты бұған дейін белгісіз болып келген тың жаңалық келуі мүмкін бір тиынның өзі бұған дейінге айтылып келген тарихты тіпті 180 градусқа бұрып басқа жағынан қарастыратын жағдайға әкелуі мүмкін. Бұл нумизматика алынған тиындарды тек қана бір жаңағыдай бір көркемді зат ретінде ғана қарастыру қателік деп жатқаным ғой. Оның үстіне нумизматикалық материалдардың археология ғылымында әсіресе қазба жұмыстары жүріп жатқан кезде тиындардың ортағасырлық монеталардың ерекшелік ол қай қабатты қазып жатыр археологиялық қай қабаттағы жоқ сол жерден шыққан нумизматикалық материал сол қабатты дәл нақты он жылдықтар арасында болмаса бір жылдың көлемінде анықтап береді сол қабатты қай қабатқа жататынын қай жылға жататынын өйткені тиындардың беттерінде жылдар жазылады жылдар жазылмаған күнде де сол жерде билеушінің өзінің аты жөні аты жазылады лауазымы жазылады сол кезде билік еткен билеуші оның қай кезде билік еткені белгілі ғой бізге қай кезеңдер арасында сол арасында жүрген сол кезең арасында болған қабат деп қарастыруға болады сондай бір пайдасы бар археология ғылымында одан бөлек біздің бұл өлкенің кез келген өлкенің әлеуметтік экономикалық ахуалын сол кезеңде анықтауға мүмкіндік береді нақты анықтауға қаншалықты сауда қарым қатынастары қаншалықты жүрді қандай монеталармен жүрді монеталардың өзінің негізгі үш металы бар алтын күміс қола мыс егер бұл жерде жаңағы металл ақша металлы қай металдан соғылған ақшалар көбірек аймағында жүрді егер алтыннан соғылған күмістен соғылған ақшалар көптеп алып жатса демек бұл жерде сауда қарқыны өте үлкен автобус сауда дейді ғой сол үлкен көлемде жүргендігін білдіреді ал егер тек қана мыс ақшалар шығып жататын болса онда бұл жердегі ұсақ саудалардың қарқынды дамығанын көрсетеді сондай мәселелер бар тиындар зерттеудің сосын бұның тағы да бір монетаның бір ерекшелігі бұл бұның прокламативтік мүмкіндіктері яғни реклама жасаудың мүмкіндіктері монета дегеніміз бұл әркімнің қалтасында жүретін дүние әркім өзінің қалтасында салып жүреді кез келген адамда бар нәрсе біреуде алтын бар біреуде күміс біреуде мыс бар деген сияқты сол монеталардың бетіне
кеш келген осы жаңалдегі әңгіме отырған жерді жаулап алған билеуші өзінің ең бірінші екі несі болған, привилегиясы болған. Олардың бірі жұма күні хутба бар ғой. Жұма күні оқылатын хутбада өзінің аты айтылады, әміршінің, билеушінің аты айтылады. Жаңадан жаулап алған болса. Содан кейін екінші ең маңызды ерекшелігінің бірі тиындардың бетін сикка деп аталады ғой. Тиындардың бетіне өзінің атын түсіру мүмкіндігі болады. Яғни ол өз тиынның бетіне өз атын түсіру арқылы мен осы жердің билеушісімін, осы жер менің билігіме қарасты деген жаңағы ақпараттық мәлімет беретін прокламативтік мүмкіндігі бар тиындардың. Бұл жаңағы зерттелу деңгейі, зерттелу мақсаты мен мәні дедік қой. Бұл жерде біздің айтып өтетін нәрсеміз жаңағы әңгімеден шығып кетіп, біз тереңірек кіріп кеттік. Негізі жүргізіліп отырған зерттеу жұмыстарының мақсаты қарастырылып отырған кезең мен аумақтың нумизматикасына қатысты материалдарды жүйелі түрде біріктіру, жаңадан түскен материалдармен толықтыру. Негізгі мақсат осы қойылатын. Жаңағы нумизматикалық материалға байланысты жүргізілген жұмыстың негізгі мақсаты. Бұған дейін жиналған материалдарды зерттеу, оған қосымша келіп түскен, жаңадан келіп түскен материалдарды екеуін біріктіріп, сол арқылы барлығын комплексті түрде бір қарастыру. Сөйтіп сол жаңадан түскен материалдардың арасынан шыққан жаңалықтар арқылы бұған дейін белгілі болған мәліметтерді толықтыру. Мақсат, негізгі қоятын мақсат осы болды. Одан кейінгі мәселе алтыншы, зерттелу объектісі. Қойылатын талап. Зерттелу объектісі болу керек. Зерттелу объектісі бізде нумизматикалық материалдар. Зерттелу объектісі жаңа нумизматикалық материалдар. Мысалға, жаңағы біз айттық, тақырыбымыз Әзірет Сұлтан және отырған музейлерінде сақталған ортағасырлық нумизматикалық материалдар дедік біз жалпы тақырып алдық, иә? Бірақ сол тақырыппен біз бір тақырыппен ғана кете алмаймыз, өйткені бұл үлкен ауқымды тақырып. Біз соны тақырыпшаларға бөлеміз. Мысалға, былай енді жоба тұрғанда сақталған бірінші алса, Әзірет Сұлтан музейінде сақталған алтын монеталар дейді, мысалға. Мысал ретінде. Сосын Әзірет Сұлтан музейінде қандай алтын монеталар сақталған, олар қай дәуірлерге тән, қай династияларға тән, қай әулет билеушілеріне. Сосын билеушілердің аттары белгілі болса, билеушілердің аттары белгілі тиындарды өздерін жеке қарастыру, жылдары белгілі тиындар болса, олардың жылдарын жеке қарастыру деген сияқты. Сосын оның ішінде көп, мысалға тиын металынан, мысалы алтыннан соғылған менің монетаның сынамдық құрамы қаншалық. Мысалға бір тиындар, бір монеталар алтыннан соғылған. 999-дан соғылған, 999 сынамынан соғылған, біреу 800-ден, біреу 700-ден. Бұны зерттеудің өзі де сол кездегі менің ақша айналымда жүрген саясаттың, ақша саясатының бір жүргізілу ерекшелігін көрсетеді. 800 болса, ол неге 800 болды? Неге 700 болды? Неге 600 болды? Неге 900 болды? 800 болса, демек оның 800 болуының бір себебі бар. Ол себепті анықтауға іздену керек одан кейін. Мысалы, одан кейін күмістен соғылған ақшалар. Әзірет Сұлтан музейінде күмістен соғылған ақшалар. Ол дәл сол, жаңағы жауарды айтып өткен мысал. Саны қанша, олар қандай кезеңдерге жатады, кезеңдердің ішінде ол қай дәулеттің династиялардың ақшалары, қай ғасырларға жатады, қай жылдарға жатады, егер сақталған болса, сосын билеушілердің аттары қарастырылып, жылдары қарастырылып, сосын жаңағы ерекшеліктер. Мысалға жаңағы алтын ақшаларда сынама несі қарастырылды, күмістерде сол сынама қарастырып, одан кейін шекіне ерекшелігі қандай, ақшаның шекімелі ерекшелігі қандай. Өйткені шекіме ақша шекімелінің бірнеше түрі болған. Сол шекіменің қай түрі қолданылған. Бұл шекіме түрінің қолданылуының өзі бұл аумақтағы, зерттеліп отырған аумақтағы аумақтың экономикалық жағдайын, саяси жағдайын, одан кейін тәуелділік, саяси тәуелділік жағдайы бар. Одан кейін оның жалпы экономикалық мүмкіндіктері қандай болды. Соларға анықтауға мүмкіндік бере алады.
егер толық жете зерттейтін болса. Одан кейін үшінші тақырыпты мысалға Әзірет Сұлтан музейіндегі мыс қолақшалар деп алсақ болады. Оларды дәл солай келіп тақырыпшаларға бөлейді. Сосын қай нәрсе болса, мысалы мыстан соғылған ақшалар біз мыс деп айтамыз барлығымыз. Бірақ ол кезде таза мысты таза күйінде алу технологиясы әлі қолға алынбады. Адамдар үйренбеген ол кезде таза мысты өндіруді. Мыс болғанда оның құрамында белгілі мөлшерде міндетті түрде басқа металдар болады. Солардың құрамы қандай, жаңағыдай жоғарыда алтын мыс ақшаларға қатысты мәселелердің барлығымен бірге бұл жерде сол мыстың құрамы қандай болды, сосын мыс ақшалардың ерекшеліктері қандай әрқайсысына. Мыс ақша, алтын ақша, күміс ақшалардың бір бірінен айырмашылығы не, шекмелеудегі ерекшелігі не. Мысалға алтын ақшаның шекмелеу ісі негізінен алтын ақшалардың беттерінде ең бірінші осы мемлекеттің билеушінің аты, бейнесі немесе оның таңбасы деген сияқты мемлекеттік белгілер түсіріп отырған. Өйткені алтын өзінің жаңағыдай құнның жоғарылығы бар, металдың асылдығы бар деген сияқты бұл металға түсірген кезде тек қана мемлекеттік белгілі символдар түсіріп отырған, биліктің символдар түсіріп отырған. Ал күміс ақшаларда сол мемлекеттік символдар да түсіріліп, немесе күміс ақшаларда да жаңағыдай қосымша мәліметтер бар. Жаңағыдай экскурсия кезінде айтып өткендегі қосымша мәліметтер олар да түсіріліп отыратын. Ал мыс ақшалар бұлар күнделікті адамдардың айналымында жүретін металл ақша болғаннан кейін олардың беттеріне ондай мемлекеттік маңызды символдар емес, күнделікті қарапайым дүниелер түсірілуі мүмкін. Мысалға алтын теңгенің бетіне ешқашан мұсылман елдерінде орналастырылды. Алтын теңгенің беттеріне ешқашан адамның бейнесі түсірілмеген. Ол жерде діни мазмұндағы элементтер, одан кейін жаңағы мемлекеттік элементтер символдар түсіріліп отыр. Ал күміс ақшаларға олар кейде түсірілді, кейде түсірілмеді. Жаңағы аң бейнелері, адам бейнелері деген сияқты өсімдік қос бейнелер. Ал мыс ақшаларда түсіріліп отырды. Өйткені мыс ақшалар жаңағы күнделікті халықтың арасында күнделікті ұсақ саудаға айналымда жүретін болғаннан кейін ол мемлекеттік бір неге мәртебеге ие болған жоқ. Сондықтан тиын ақшалардың беттерінде неше түрлі бейнелер, суреттер, басқалар, аңның, құстың, адамның анатомиялық бейнелер, зооморфты бейнелер барлығы түсіріліп отырады. Қазір зерттелу объектісіне келіп тұрмыз ғой. Зерттелу объектісінде осындай қандай мәселелер қозғалатындығы айтып өтеміз. Жаңағыдай біздің зерттейтін объектіміз монета, монетаның ішінде алтын монета, мысалға басқа жағынан да келуге болады бұл мәселе. Мысалы алтын монета, күміс монета, мыс монета. Олардың әрқайсысына жеке жеке тоқталамыз. Сөйтеміз да ол ақшалардың бір бірінің ерекшелігіне тоқталып өтеміз. Одан кейін дәл осы біздің қарап отырған тақырыбымыздың кезеңіне қатысты монетаның ерекшелігіне, басқа тақырыптардағы монеталардың ерекшелігіне соған тоқталамыз. Одан кейін зерттеу жұмысының деректік және әдістемелік негіздері. Зерттеу жұмысы, нумизматикалық зерттеу жұмыстарын жүргізген кезде ең бірінші неге қараймыз? Нені зерттейміз ең бірінші? Заттар, деректерді. Монетаны зерттейміз ең бірінші. Монетаны зерттейміз. Одан кейін сол монеталарды бере алатын мәліметтерінің мүмкіндігін арттыру үшін біз жазба ескерткіштерді қарастырамыз. Сол дәуір туралы жазба ескерткіштерді қарастырамыз. Одан кейін сол дәуірдегі сауда саттық тарихы бар ғой. Соның қандай қарқында жүргендігі туралы тарихи жазбаларға қараймыз. Тарихи деректерге, тарихи ізденістердің нәтижелеріне қараймыз. Солардың барлығын комплексті түрде жинастыра келе, негізінде біз тиынға басқаша көзқараспен қараймыз. Өйткені тиынның ішінде жасалып жатқан тарихи нәрселер бар ғой. Аналарды білмесең шықпайтын
мәселелер, сол мәселелерді сол тілмен сөйлеп шығаруға болады. Әдістемелік негіздер осылар. Яғни, жазба эсхештер, тарихшылардың зерттеу жұмыстарын қарастыру, одан кейін бұл жерде өткен тарихи оқиғалардың өту тарихы, ерекшелігі деген сияқты мәселелердің барлығын қарастырамыз. Одан кейін барып біз негізгі тақырыпқа өтеміз. Негізгі тақырыбымыз біздің мына тақырып. Бұл тақырыпқа келген кезде біз бұл негізгі тақырыптың өзін біз бірнеше тақырып қалады, жаңа жоғарыда айтып өткенімдей бірнеше тақырыпшаға бөлеміз. Кіріспе бөлімінде біз Әзірет Сұлтан музейі, отарын музейлері туралы жәдігерлер туралы айтсақ, біз Әзірет Сұлтан музейінің құрылу тарихы немесе отарын музейінің құрылу тарихынан бастауымыз мүмкін, жалпы музейдің құрылу тарихынан бастауымыз мүмкін, немесе бұл жердегі жинақталған ақшалардың ақша түрлерінің алғашқы тарихынан бастауымыз мүмкін. Бізге қайсысы оңтайлы, қайсысы тиімді, біз сол мәселеден бастап қарастырамыз. Біз негізгі менің ойымша біз сол жерде сол музейлерді, Әзірет Сұлтан музейінің отырған музейлерді сақтаған ақшалардың біздің тақырыбымызға кірген кезде, кәсіптерімізді, жаңағы мәселемізді осы музейде сақталған монеталардың әрқайсысының жеке-жеке музейге өткізілу тарихы, оның табылу тарихы, музейге өткізілу тарихы, сосын зерттелу тарихы мәселесімен кіруіміз керек сияқты. Әрқайсысына жеке-жеке. Мысалға, музейде бір жеке тиын болуы мүмкін, бір көмбе болуы мүмкін. Жеке тиын мен көмбенің арасындағы айырмашылық мынандай. Жеке тиын Давидович Ирен Авраамовна Давидович деген ортағасырлық Орта Азия нумизматикасын зерттеген үлкен ғалым кісі бар. Сол кісінің айтуы бойынша бұл жеке тиын мен бір көмбе, бұл екеуі де өте құнды материал, бірақ біреуі бір парақ кітаптың бір парағы ғана болса, біреуі толықтай бір кітап деп салыстырмалы түрде айтады. Мысалға, кітаптың бір парағы саған қаншалықты мәлімет бере алады, кез келген бір жерінен жыртылып алған парағы саған кітап туралы толық мәлімет бере алмайды. Ал көмбенің түр түрі көп қой. Сол толыққанды көмбе сол дәуірдегі ақша айналымының қарқыны, жағдайы, мүмкіндігі, ақша айналымының сол жерде өмір сүріп отырған қауымға тигізген әсері, тарихқа қаншалықты әсері болды, тарихтың нумизматикаға сол дәуірде соғылған тиындарға қаншалықты әсері болды, сол туралы сондай сондай сұрақтарға толыққанды жауап беру мүмкін көмбе. Ал бір тиын оның жалпы өзі жеке бір тиын ретінде бір белгілі бір мәселелерге жауап береді. Сонда бұл енді біздің қазіргі негізгі тақырыбымыз, жаңа да айттық, Әзірет Сұлтан музейінің біз сіздер қалай ойлайсыздар, біз қай тақырыптан бастағанымыз дұрыс? Әзірет Сұлтан музейінің мен отырған музейінде біз сақталған ортағасырлық материалдар дедік материалдар. Біз тақырыпқа қалай кіргеніміз дұрыс? Тиындары Әзірет Сұлтан музейінде сақталған нумизматикалық материалдар арқылы кіргеніміз дұрыс па, әлде музейдің тарихы арқылы кіргеніміз дұрыс па? Немесе Жақсы қаласының, болмаса Отырар қаласының тарихы арқылы кіргеніміз дұрыс па? Иә, дұрыс. Негізі сонда байланыс маңызды болып тұр ғой. Иә, өйткені біздің екі қос музейлерде, біздің музейлерде, Отырар музейлерде сақталған монеталардың көпшілік 80% бұл осы өңірдегі, мысалға 90 өңірде жүргізілген қазба жұмыстары кезінде табылған монеталардан тұрады. Ал Отырар музейінікі ол сол Отырарға қатысты монеталар, тарихына қатысты монеталардың жинағынан тұрады. Демек біз сол тұстан кіргеніміз дұрыс, иә, мәселеге тақырыпқа біз солай кіреді. Енді мен енді Отырар музейіндегі ең көне, жалпы Отырар музейіне келетін болса, Отырар музейінің тарихы біздің дәуіріміздің алғашқы дәуірімізге дейінгі бірінші ғасырдан басталып негізгі тарихы, да сол кезеңнен бастап Отырардың
өзінің тарихы, даму тарихы, отырардың сауда тарихы, экономикалық тарихы, отырардағы, отырардың өз тарихындағы дамуының тұқырауға ұшау кезең, одан кейін отырарда жалпы экономикалық саяси өмірдің тоқтау деген кезеңдеріне кеп айықтауға болады. Сөйтіп сол кезең аралығында, сонда кезеңдер аралығында қандай монеталар табылды, солардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталып, мына кезеңде отырарда сауда саттықтың мынау былай болды, мына кезеңде былай жүрді, мына кезеңде былай жүрді, мына кезеңде мына әулеттің немесе биліктің қол астына өтті, қол астына өткен екен сөйттің ақшалары айналымда жүрді, одан кейін мына кезеңде өттің мынандай болды деген сияқты бір жаңағыдай жалпылама ғылыми жоспар жасап аламыз отырарға қатысты. Одан кейін Яссыға қатысты деген кезде, біздің Әзірет Сұлтан музейіне қатысты деген кезде, біз Яссыға қатысты тарихқа тоқталамыз. Яссының нумизматикалық тарихына. Бұл жерде дәл сондай жоспар құра аламыз. Сөйтіп бірінші, біз отырарға, енді бұл жерде хронологияны сақтауымыз керек. Мысалға, қазіргі біздің Яссы қаласы бүгінгі таңдағы тарихы біздің дәуірімізге дейінгі екінші ғасырға барып тоқтады қазір. Біздің дәуірімізге дейінгі екінші ғасырға. Ол әлі толық неге материкке барған жоқ, әлі қазба жұмыстары. Оларса материкке барған жоқ, одан да тереңдеуі мүмкін, одан да ерте болуы мүмкін. Сондықтан біз Яссы хронология бойынша Яссы қаласының тарихына бастаймыз. Біздегі Яссы қаласына қатысты нумизматикалық материалдардың ішіндегі ең көнесі біздің дәуіріміздің екінші ғасырында соғылған Кушан мемлекетінің билеушісі Хуишка біріншінің қол ақшасы. Біздің дәуіріміздің екінші ғасырында Хуишка бірінші 133 жыл мен 166 жылдар арасында билік еткен. Демек біздің соғылған біздің ақшаның бетінде ақша жылы көрсетілмеген Хуишканың кезінде соғылған білгендіктен біз оны 133 пен 166 жылдардың арасында 33 жылдық мерзімге сыйдырамыз. Яғни екінші ғасырдың 30-шы жылдары деп қарастырамыз. Орта тұсы деп қарастырамыз. Одан кейін бізде біздің материалдардың ішінде 3-ші ғасырдың ақшалары бар, 5-ші ғасырдың ақшалары бар, 7-ші ғасыр бар, 8-ші ғасыр бар, 9-ші ғасыр бар, 10-ші ғасыр бар. Дәл осы жалғасып келіп бізде 19-ші ғасырға дейін тоқтаусыз жалғасып келіп бір-бірімен. Біздің Әзірет Сұлтан музейінде сақталған тиындар. Отырған музейінде де дәстүрінде. Енді ең көне ақшалары мен қазір есімде жоқ, қай дәуірге жататын деп ойладық. Олардікі жаңағы үздіксіз хронологиямен келіп, ең соңғысы 18-ші ғасырмен аяқталуы керек ол жақта. Нумизматикалық материалдар. Біз сол жағынан келіп қарастырамыз. Сол материалдардың барлығын алып, екі жаңағыдай отырар аумағы мен Түркістан Яссы аумағының арасындағы байланысты болмаса алшақтықты, екеуінің бір-бірінен ерекшелігі қандай болды, ақша салу ісінде, ақша айналым ісінде. Сол мәселелерді екеуін салыстырмалы түрде қарастырамыз. Сөйтіп, ең ақырында, ең соңында бізде қорытынды бөлім болады. Қорытынды бөлімді біз қандай шешімге келіп тоқталдық. Екеуінде жүргізген салыстырма жұмыстардың нәтижесінде біз қандай қорытынды жасадық. Сол қорытындыны біз қорытынды жұмыстың қорытындысында көрсетеміз. Мысалға, бізде бұған дейін негізгі нумизматика ғылымы Отырар қаласының тарихына қатысты айтайын деп отырмын қазір. Отырар қаласы 13-ші ғасырға дейін жаңағы неде екі жарым ғасырдай уақыт, 13-ші ғасырдың ортасына дейін, 70-ші жылдарына дейін, екі жарым ғасырдай уақыт ақша соғу ісінде күміс тоқырау деген кезең болды. Күміс тоқырау кезең дегеніміз, бұл ақша соғу ісінде бұған дейін күмістің соғылып отырған ақшалардың құрамындағы күміс сынамы азайтылып отыр, бірінші кезеңде, алғашқы кезеңде. 70%-ға түсті, одан кейін 65%-ға, 50%-ға, 40%-ға, 20%-ға, 25%-ға дейін түскен кезде болған. Сөйтіп, ол кезде оларды уже қара дерхемдер деп атады. Олар таза күмістің түрін бере алмайды,
уже Құранда басқа литература көп болған екен, уже қарап кетеді. Сондықтан ол қара дүркіндер бар, деді Бақара. Ал тіпті одан кейін кезінде күмісті мүлдем қолданбай, металдың құрамына қоспай сынауына. Тиінді тек қана жоғарғы беткі қабатын жұқалап қана жағып қойып, күміс ақшаның сипатын беріп, күміс ақша ретінде айналымға жіберді. Бұны мәжбүрлі түрде жіберді. Халыққа сендер, халқы мәжбүрлі түрде саудаға осыны енгізіп отырған. Бұның құны кәдімгі бұған дейінгі айналымда жүрген күміс ақшалармен құнымен бірдей айналымда жүрген. Сонда 13-ші ғасырдың 70-ші жылдары ең мінші болып, моңғолдар билігі тұсында Отырар қаласы ең мінші болып, күміс ақшаны қайта соғу ісіне бастады Отырар қаласы. Демек, Отырар қаласы сол кезде 13-ші ғасырдың 70-ші ортасында енді аумақтағы осы оңтүстік Қазақстан аумағындағы Шағатай облысына қарасты ғой, Шағатай облысындағы Шағатай мемлекетіндегі ең маңызды басты экономикалық орталық болғандығын көрсетеді. Бұл ақшаның соғу ісінің Отырардан басталуының өзі ол жай нәрсе емес. Отырардан басса, демек Отырар ол кезде сондай бір орталық болу, өте үлкен орталық болу. Деген сондай мәселелерді қарастырып осы жерде қозғалатын ең өзекті мәселелер. Мысалға бізде қазір жәйнеттер көрмесі деген көрме бар. Жәйнеттер кезеңінде күміс ақшалар соғылған. Күміс ақшалар ең алғаш жәйнеттердің ең алғашқы билеушілерінің тұсында қазақ күмістен соғылып отырыпты. Бірақ төртінші билеушінің тұсынан бастап күміс ақшалардың сынамы төмендей бастады. Сол кезде біздің қазіргі көрмеміз көптеген жәйнеттер мемлекетіне қатысты күміс ақшалардың көрмелерінің барлығы дәл сол үш билеушінің тұсында соғылған ақшалардан тұрады. Таза күміс ақшалар. Неге? Өйткені бұдан кейінгі кезеңде күмістің сынамындағы құрамы төмендеген сайын халық ол ақшаны тезірек өз құтылуға тырысады. Саудаға тез-тез жіберіп, жіберіп, сол айналымға ертерек жіберіп, өзі сол құтылуға тырысады да, ал қолына түскен таза күміс ақшаны ол жасырып отыруға тырысады. Сөйтті олардың барлығы таза күмістен соғылған күміс ақшалардың барлығы да әр адамның жеке көрмесіне түсіп отырады, тығылып отырады. Ол енді былайша ақша қызметін емес, тауар қызметін атқарып тұрған болып есте. Өйткені күмістің құрамы өте таза, онымен ол ақша қызметін атқармайды уже. Өйткені оның қызметін төмен сынамда күміс ақша атқарып жатыр ол кезде. Ал бұл да бұл ақшаның жүрісі олардың артығы жүрмейді, бұл да дәл сол баған бұл жүреді. Сондықтан олар оны жаңа төмен сынамдағы күмісі бар адам қолында отырып, неге ол таза күмістен соғылған ақшаны айналымға жіберуі керек. Сөйтті өзінің астына барлығы неғып отырады, көрмеге тығып тығып отырады да, қазіргі таңда табылған жәйнеттер дәуірінің күміс ақшаларының 80%, 90% дәл осы күмісі таза алғашқы үш билеушінің тұсында соғылған күміс ақшалардан тұрады. Одан кейін кезеңде жаңағыдай күмістің сынағы төмендетіліп кеп, ең соңында 25%-ға төмендеп кеткен. Сол кезде тарихта осы уақытқа дейін белгілі болған, негізі ондай бір үлкен бір көтерілістің болған, халықтың арасында дүмпуз болған Бұқарада. Бірақ оның себебі не екенін ешкім білмеген. Не себептен болды ол дүмпу? Билікке қарсы. Экономикалық құлдырау деп айтады. Шаруалардың мүддесін. Экономикалық құлдырау болғанда, экономикалық құлдырауды біз әр нәрседен көруімізге болады. Экономикалық құлдыраудың себебі әртүрлі болады. Соны зерттей келе ғалымдар сол менің дүмпудің көтерілістің Бұқарада болған көтерілісі дәл осы ақша сынамының төмендетілуінен болғандығын анықтап отыр. Өйткені халықтан таза күміс ақшаны жинап алады. Сөйтті халыққа 50%-дық 25%-дық күміс бар ақшаларды береді. Халық оны алуға мәжбүр. Сөйтті ол сол ақшаны айналымға жібереді. Ол ақшаның құны да дәл сол өзінің өткізген күміс ақшаның құнымен бірдей. Сөйтті ол өздеріндегі бар күміс жаңағыдай басқа дүниелердің барлығы таусылғаннан кейін ол адам ол күмісті қайтып ала алмайды, ол ақша сатып ала алмайды.
ол қазынаға түскеннен кейін ол қайтып сыртқа шықпайды. Ол қазынаға түссе, егер ақша солу қажет болатын болса, қажеттігі туса, ол сол мысалға бір монетадан 4 монета істеп шығарады. Бір күміс монетадан 4 күміс монета құрамына мыс қосады, қола қосады, 4 монета шығарады. Яғни халықтан жинаған күмістен 4 есе қайта қазынаға түсіп отыр. Сондықтан халық соған наразы болған халық үлкен бір жаңағы дүмпу туындап ақынды көтеріліс болып оны жаңағыдай билік басып жаншып тоқтатады. Бірақ содан кейін қайтадан қысқа бір мерзімге белгілі бір кезге дейін қайтадан күміс ақшаларды толыққанды күмістен сол ісін қайта қолға алады да сынамын көтереді. Бұл да бірақ ұзақ қолмайды. Белгілі бір уақыттан кейін қайтадан халықтың дүмпу жаңағы наразылығы басыла бастаған кезде қайтадан сол төмен қалпына қайтадан түсе бастайды. Бұл да өзінің сол жаңағыдай саяси шектеу. Иә, саяси. Жалпы билеушілердің халықтың есебінен өз қалтасын толтыру, өз қазынасын толтыру мәселесі ғой енді бұл жерде. Сондай мәселелер бұл тиындарды зерттегенге дейін белгісіз болып келген мәселелер. Нумизматикалық материалдар қалай зерттелді, жіті зерттелді, таза түріне дейін зерттелді, сол кезде анықталып шыққан жаңалықтар. Сондай жаңалықтарға тоқталып келіп, мәселенің ішінде ең қарастырылатын жаңалық. Бұрын айтылмаған мәселелер, бұрын қозғалмаған мәселелердің барлығы. Мысалға, ең бірінші моғол мемлекеті, ұлы моғол мемлекеті Орта Азияны жаулаған кезде Самархан, Бұхара ең алғаш ақшаларын соғып шығады, күмістерді, стерхендерді, жаңа деген мыс ақшаларды. Сонда сол ақшалардың беттеріне бұл ақшаны алмаған жазыпты деген мәнде жазу жазылады. Бұл жазу неге түсірілді? Демек, бұл ақшаны халық алуға қарсы. Неге қарсы? Билікке қарсы. Билікке қарсы емес. Халық бұл ақшаның жалған ақша екенін біледі ғой, таза күміс емес екенін біледі. Бұл ақша шықты, бұл ақшаның құны таза күміс ақшаның құны емес, бірақ сол құндылықты айналымда жүреді. Сондықтан сондай ерекшеліктерге тоқталу керек мәселеде. Сөйтіп мәселе Әзірет Сұлтан музейіндегі бұған дейін нумизматика ғылымында белгісіз болып келген қандай монета бар, сол монетаны егер болса тауып алып, сол монетаны зерттеп, соның бере алатын мәліметін алып, сол туралы әлемге, әлем нумизматикасына жаңа тыңдарды қосу. Отағы музейінде де сондай. Бір монета, немесе бір көмбе, сол көмбені зерттеу кезінде қарастырылмай қалған қандай мәселе бар, сол мәселені қарастыру. Сөйтіп, сол мәселенің негізінде тың жаңалық шығарып отырған. Одан кейін бізде жаңағы ең соңғы мәселелері болатын жаңағы пайдаланылған әдебиеттер тізімі болады. Мүмкіндігінше көп мәлімет әдебиеттерді пайдалану керек. Мысалға біреулер бар, ғылыми мақала жазып оқып болғасына пайдаланған әдебиеттерді артына қарасаң екі әдебиет пайдалануға болады. Біреу болады қысқа ғана бір екі парақтық мақала жазып, бірақ оның пайдаланған әдебиеті 25-30-100 теңге болады. Бұл екеуінің қайсысының деңгейі жоғары болады? Әдебиеттер қаншалықты, сен әдебиетті қаншалықты көп пайдаланасың? Соншалықты көп ақпарат аласың. И соншалықты сен сол материалды соншалықты терең түсінесің де, сол материалында құны сонымен артады. Сондықтан бұл жаңағы пайдаланған әдебиеттер тізімінде өте маңызды мәселе. Оған да қатты жіті көңіл аудару керек. Сосын зерттеу жұмыс кезінде бұған дейін жүргізілген зерттеу жұмыстарындағы нәтижелерге сноска отыру керек. Пәленшенің жүргізген зерттеу жұмыстары бойынша мынандай нәтиже шыққан, ал біздің зерттеу жұмыстарымыз бойынша мынандай нәтиже шықты. Екеуін салыстыра келе, мына кісіде егер бір шамалы бір қателіктердің ісі кететін болса, оның қателіктердің кетуінің себебі неде? Ол неден қателік жіберуі мүмкін? Мысалы материалдың аздығынан кетуі мүмкін, мысалы материалдың аз болуынан қателік кетуі мүмкін.
Болмаса, материалдың сақталу деңгейінің нашарлығынан болуы мүмкін. Болмаса, зерттеушінің материалды толық қанды зерттемей атысы зерттеуінен де болуы мүмкін деген сияқты. Сол мәселелерді қарастырып келіп, сонда бір шешім шығатын жағдай болу керек. Жаңағы пайдаланған әдебиеттердің пайдасы туралы. Одан кейін ең соңында қаралатын мәселе ол қосымшалар. Қосымшалар дегеніміз, біз осы материалды ғылыми зерттеу жұмысымызда қандай материалдар пайдаландық? Нумизматикалық материалдар пайдалансақ, біз сол нақты айтып отырған нумизматикалық материалымыздың суретін беруіміз керек. Тек суретін емес, оның өте жоғары сапада суретін беруіміз керек. Өйткені оның сені оқушы адам, сен жоғарыда осы айтқан материалдың туралы берген мәліметіңді, ол сол материалдың бетінен көре алу керек. Оригиналдың бетінен көре алу керек. Суретін. Тиіннің нумизматика материалдарын суреттерін берудің бір ерекшелігі, ол жерде тиіннің бір беті емес екі беті беріледі. Айверсі, реверсі беріледі. Сосын суреттерге қатысты жаңағы өзінің нумизматикалық материалдардың суреттері берді. Одан кейін сіз қолданған методиканы да сіз нені пайдаландыңыз? Мысалы, штемпельді анализ деген бар. Штемпельдік анализ деген бар. Нумизматикалық ойында. Бір тиынның бетінде көп материалдар жойылып кетуі мүмкін, бірақ дәл сондай тиынның бетінде басқа бөлігінің жазуы сақталуы мүмкін. Сіз сол екеуін қойып отыру арқылы тиынның толық нұсқасын шығаруға мүмкіндік бар. Осыны штемпельмен анализдейді. Штемпельдерді салыстыра отырып, бір-біріне қойып, жоқ тұстарын ана тиынның бетіндегі бар тұстарымен біріктіріп отырып, тиынның толық нұсқасын суреттемесін шығаруға болады. Сосын сондай штемпельмен анализдің өзінің беретін мынандай нелері бар, түрлері бар, соны көрсетуге болады. Қосымша материал зерттеу жұмысын жүргізу кезінде қандай құрал жабдықтар пайдаланыңыз? Соларының суреттерін беруге болады. Карталарды беруге болады. Жүргізілген қазба жұмыстары жүрсе, мысалы қазба жұмысынан шықса, қазба жұмысының сызбаларын беруге болады. Аэрофотос түсірілімдерін беруге болады суреттерін. Деген сияқты сондай қосымша материалдар беруге болады. Жалпылама, жалпы ғылыми зерттеу, ғылыми жоба жұмысы осындай жоспарларды алдымен жоспар жасалып алып, сол жоспар бойынша іске асырылады. Біз де енді мен ойлап отырмын, өзіміздің ғылыми жобамызды болашақ осы қолға алып, дәл осы жоспар бойынша іске асырамыз, осы жоспар бойынша әрекет жасаймыз, түптің түбінде барлығымыз алға қойған өзіміздің жаңағы мақсатымыз, сол мақсатымызға жетіп түбінде жаңалыққа қол жеткіземіз деп ойлаймын. Сұрақтар, қозғайтын мәселелер бар ма басқа? Жоспар бойынша. Жоспар бойынша. Онда барлығымыз осы жоспар, осындай жоспар құрайып, оны бірлесе отырып тұрамыз. Сөйтіп осы жоспарды өзіміз бірлесіп құрған жоспарымыз бойынша барлығымыз бірлесіп жұмыс атқарып, болашақта тым жақсы әп-әдемі бір ғылыми еңбектің нәтижесін көретін боламыз. Жақсы, келесі жолыққанша. Келесіде, біз келесі апта бас қосамыз, бас қосуымыз керек. Сол кезде бас қосамыз. Келесі апта осы дүйсенбі күні бас қоса аламыз. Иә. Дүйсенбі күні бас қосамыз. Сонда осы мәселелерді талқылап қосамыз. Ал? Сол кезде дайын жұмысты талқылап қосамыз. Әлде қандай дайын? Біз мысалы осы жоба бойынша. Жоба бойынша бізде ешқандай жұмыс нәрсе жұмыстар емес бар. Біз жұмыс жұмыс керек болса, бізде құрайтын мамын сөйтпен бұл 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 сөйтпен мен өзімнің нақты материалымды алып келейін, сөйтіп соны ортаға қойып, сонда не дүние шығаруға болады, соны қарастырамын да, иә? Жақсы. Сөйтеп. Жақсы. Рахмет. Келесі кездескенше.